Өздерінің өнері мен шеберлігімен әлемді мойындатқан спортшыларымыз жетерлік. Соңғы Лондондағы Олимпиада ойындарында алған 13 жүлдемізде бізге өте қымбат. Кеше ғана тағы бір рекорд жаңарттық. Бокстан Азия чемпионатында 8 боксшымыз финалға шығып, соның 7-і алтын алды. Олар Теміртас Жүсіпов, Берік Абдрахманов, Мерей Ақшалов, Данияр Елеусінов, Жәнібек Әлімханұлы, Антон Пинчук пен Иван Дычко. Мұндай межеге бұрын соңды біздің жігіттер жетпеген еді. 1995 жылы Тегеранда Азия чемпионаты өткен. Сонда біздің 7-1 жігітіміз финалда өнер көрсетіп, ол кезде бірақ қандай бокс өт бізде. Ол кезде кез келген жігітің ол олимпиадаға ол жасалатын азаматтар. Василий Жирің бар, Қанатбек Шағатайың бар, Нұржан Сымановың бар, Ермаханың бар, Болатың бар деген. Міне, мынау сол қанша жыл өткен 95-тен бері қарай, содан кейінгі керемет жетістікте 7-1-дей алтын медаль 8 шықты. Бірақ өкінішті сол біздің ең мықты мұздылық болды Әділбек. Енді сәл артқа шегінсек, спортты сергеткен қандастарымыздың қатары қашанда қалым болған. Әсіресе кеңес тұсында олардың өзгелерден дарын асса да баға аспады. Сөздің шыны керек, КСРО құрамасының тізгінін ұстаған бапкерлер біздің өрендерге келгенде іштарлық танытатын. Өзекке теуіп, өгей баланын күйін кештірді. Сол тұста атағы жер жарған Александр Медведті алып та шалып та жыққан балуанымыз Әбілсейт Айхановқа көпе көрінеу қиянат жасалды. Еркін күрестен кеңестер құрамасында Олимпиада ойындарының жеңімпазы Заглов Абдулбековті қарсылас құрлы көрмеген Аманжол Бұғыбаевтың бағын байлады. Одақтың барлық оғландарын тегістей ұтқан Амангелді Ғафсаттаров құйтырқы ойынның құрбаны болды. Жуан жұдырықты боксшымыз Әбдісала Нұрмаханов та осындай келеңсіздіктердің себебінен Олимпиада мен әлем чемпионаттарына бара алмады. Санамалай берсек, спорт тарихымызда мұндай мысалдар өте көп. Сол Әбдісала Нұрмахановты бірде бір рет ксро құрамасының қатарына алған жоқ. Сол кезде Абрамов деген болған осы ауыр салмақта. Ол кезде Әбдісала жап-жас кезі 28-29 кездері. Абрамовтың салмағы 147 килограмм болған. Сол кезде Абдісаланың салмағы 89 килограмм болған мысалы. Сонда Москвада ксро-ның чемпионатында Абдісала Нұрмаханов Абрамовтың сурет нокдаунға түсіп, сөйтіп ойламаған жерден жеңісті Абрамовқа қолын көтеріп тұрған жағдай болған. Енді ол кезде ешкімге айта алмайсың, неге маған бермеді деп мысалы. Олимпиада чемпионы Жақсылық Шкемпіровтің өзі дәл осында келеңсіздіктермен талай мәрте бет-бет келген. Сол себептен даңқты спортшы 1976 жылғы Монреалдағы Олимпиада ойындарына жолдама ала алмады. Бірақ есесін Мәскеудегі Олимпиада ойындарында қайтарды. Сол тұста балуан Шәміл Серік пен Серік Қонақбаевтың да есімі асқақтады. Біріншісі грек-рим күресінен чемпион атанса, Серік Қонақбаевтың өнері дүйім жұрттың көңілінен шықты. Жанкер қауымның барлығы оны чемпион болады деп жорыған. Міне қазақтың тақымын қысқан сәті. Бұл итальяндық Патрицио Олива мен Серіктің ақтық кездесуі еді. Ширақ қимылымен ерекшеленетін Серік қарсыласынан сескенбейді. Жойқын соққыларын жұмсауда. Алайда сол жылы оның қарсыласының бағы жанған. Кейіннен бұл жекпе-жек 20-шы ғасырдағы бокс тарихындағы ең үздік кездесулердің бірі болып танылған еді. Тура 20 жылдан кейінгі сәт, 2000 жылдың 1-ші қазаны, 20 жастағы Бекзат Саттарханов Серік ағасының 20 жыл бұрынғы сәтсіздігінен кейін 20 жыл күткен алтын жүлдені алуға жақын. Қарсыласы ақштың үкілеген үміті Рикардо Хуарес. Бұл бокста билік орнатып үйреніп қалған америкалықтардың алтын алуға соңғы мүмкіндік еді. Сондай-ақ Рикардо да осал боксшы емес, әлем чемпионы деген атағы тағы бар. Жапшас Бекзатты жапырам деп ойласа керек, өзіне нық сенімді шықты. Бекзаттың халқына берген анты бар. Жалындаған жас шаршалаңда еркін көсілді. Қарсыласына мүмкіндік бермей, ақыры қазақ боксының тарихындағы олимпиаданың алғашқы алтынын еліне сыйлады. Все, все, 20-летний Бекзат Затарханов становится олимпийским чемпионом весовой категории 51 килограмм.
Ермахан да, Мухтархан да, Болат та осал емес еді. Олардан сол тұста кез келген боксшы сескенетін. Сиднейдегі олимпиадада қоржынымызға алтын мен күміс жүлделерді салғандар да солар болатын. Мына Болат Жұмаділов өмір таяқ жемеген боксшы. Мындай спортшы әлемде некен саяқ болуы мүмкін, егер бар болса. Бірақ Болат Жұмаділов есеңгірете соққа алып көрмеген. Ал қатысқан карьерасы 20 жыл. Сонда 20 жылда бір дұрыс жұдырық жібермей, бұл не бұл? Бұл керемет фантастика ғой. 1998 жыл грек-рим күресінен әлем чемпионаты. Қазақтың бақтияры кубалық даңқты балуан Аско Филибертаны бұйым ғұрлы көрмеуде. Олимпиада ойындарының екі дүркін жеңімпазын ары-бері жұлқалап, олай да, бұлай да лақтыруда. Мұндай сәтсіздікке кубалық спортшы бұрын-соңды тап болмаған. Міне, қазақ оғланының жеңіске жеткен сәті. Ол енді әлем чемпионы. Қуаныштан бапкері Таңат Сағындықовты жамбасқа қалай лақтырғанын өзі де байқамай қалды. Тағы бір бақтиярымыз Артаевқа да бүкіл әлем орнынан тік тұрып қол соққан кездері көп. Мәселен, ол әр жылдары орыстың екі бірдей даңқты боксшысын ұтып, оларды маңызды жарыстардан шығарған болатын. 2004 жылғы олимпиада ойындарында Бақтияр Атаевқа екі дүркін олимпиаданың жеңімпазы ресейлік Алекс Саитов қарсы тұрған. Сөздің шыны керек, орыстың мақтанышы әу баста бұл бәсекеге келгенде үш дүркін боламын деп елінің алдында ант берген. Бірақ Бақтияр оның спорттағы даңғыл жолына нүкте қойған болатын. Екі жарым жыл бойы ешкімге ұтылмай келген орыстың тағы бір таланты екі дүркін әлем чемпионы Матвей Коробовты да боксшы Бақтияр Артаев 2008 жылғы олимпиадада сабасына түсірген. Матвей де Олег ағасы секілді сол кездесуден кейін шаршаланға қайтып оралмады. Исторические корни у этого стадиона – это Уэмбли. Это арена, которая словно магнитом к себе притягивает на протяжении уже многих-многих десятилетий футболистов самых разных. Лондондағы атақты Уэмбли стадионы. Бұл алаңда гол соғу кез келген футболшының арманы екені рас. Аталған алаңда тіпті осы күнге дейін мақтаулы бразилиялықтардың бірде-бір футболшысы гол соға алмаған. Мұндай бақ 2009 жылы қазақ баласы Жамбыл Көкеевке бұйырды. 90 мың жанкүйердің алдында Англия-Қазақстан матчы кезінде ол шеберлігімен көзге түскен еді. Ешлі голдың сәтсіздігін ұтымды пайдаланған Жамбыл туралы ертесі ағылшындық бақтар жарыса жазған болатын. Kazakhstan Kukayev has halved the England advantage. Embarrassment in the England defence. A goal gifted. Сондай-ақ 2011 жылы Ұлан Қонысбаевтың Түркия қақпасына соққан әдемі голын шетелдік телеарналар қайта-қайта қайталап көрсеткен болатын. Оның сол жыл соққан добы әлемнің үздік 20 голының қатарына енген еді. Біз тек сіздерге әлем ақырған қазақ жігіттерінің жарқын жетістіктерін ғана айтқан болатынбыз.